Таная и открывают этот ивент Зирек Жумашев и Манияр Мажархан, представляющий Индию. Ну а Зирек Жумашев из города Алмата. В 85 килограммах будут биться эти парни. Мне кажется, самый большой боец из Индии, которого мы видели, по крайней мере, в Найзам, Шархан. Жесткий апперкот, проходит от него, мидл кик. О, оверхенд. Зирек прочувствовал определенно проход в ноги. Непонятные танцы. В последующем, еще и бэкфист добавил ко всему прочему Мажархан. Залетает опять на скачке на близкую дистанцию. После этого пытается как-то перекрыться, сам уйти, так минимизировать урон. Айқастың басында таң алдыруға тырысқан Мажархан Зирек Жумашевтың жойқын соққыларынан кейін шынында басын бұққан қалпы шарасыз күйде жеңілісті мойындауға мәжбүр болды. Зирек Жумашев бұл бір жастағы алматылық жауынгер, жаубастар деген лақабаты бар. Енді Манияр Мажархан Зирек Жумашевтан өткізген соққылар нәтижесі қазір көз алдарыңызда. Қабағы жарылған, құлақ тұсынан қан кеткен екен. Енді бағанаға тіке соққылардың бірінің нәтижесі. Қазір бейне қайталау сәтін тағы бір тамашалап көрсек. Жалпы бұл салмақ иелері әрине бұндай деңгейде айқастың тағдырының осындай бір соқ шешіп кетуі әбден мүмкін. Осылай бетімен құлаған Мажархан қайтадан бас көтере алмады. Зирек Жумашевтың соққылары жойқын болғандығы түсінікті. Енді жерде жатқан сәтінде ақырғы нүкте қоятындай бір соққында тартып үлгерген екен. Бұл найза жекпе-жек турнирі бірінші айқас. Және де осы құлағынан қан ақты. Үндістандық жауынгердің қимыл қозғалысынан да өздеріңіз аңлаған боларсыздар. Бұл азамат рестлинг өнерінен шыққан, яғни ең бірінші бұл стильдің өкілдері өздерінің дене бітімдерімен белгілі. Одан кейін осы төбелес өнері. Hold this in 50 seconds of round number 1. Winner by knockout.